1998 жылдың 6 шелдесінде елбасы жарлығымен басқала мәртебесін алған Елорда бүгін мерей тойын ауқымды түрде атап өтуде. Қала әкімдігі түрлі концерттік шаралар мен ойын-сауық бағдарламасын таң атқаннан түннің ортасына дейін жоспарлаған. Ал шахар жұрты болса, тойланып жатқан мәдени шараларға ерте бастан келіп, өз құттықтау тілектерімен бөлісуде. Дәл қазір Астананың туған күні қалай аталып өтіп жатқандығын тілшіміз Нұржан Сәдірбай айтып беруге дайын. Нұржан, қайырлы кеш, мереке құтты болсын. Елорда халқы мен қонақтарының мерекелік көңіл күйлері қалай, мейрам қалай тойлануда? Қайырлы кеш, өмір, я таң атысымен астаналықтарды алуан түрлі қаланың әр түкпірінде мерекелік шаралар қуантуда. Ең алғаш болып Астанаға деген махаббатымен құттықтауын 5 оркестр құрамындағы 200 музыкант жеткізді. Олар үрмелі аспаппен республика даңғылы бойымен түрлі әуендерді ойнап өтті. Бұл мәдени шара Астана Самал атты үрмелі аспаптар фестивалінің аясында ұйымдастырылды. Мені түрлі сезімдер баурап алды. Мен еліммен, Астанаммен мақтанамын. Ел тірегі, жүрегі болған бас қаламыз көркейе берсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бұл біз үшін ең бастысы. Музыкалық аспап ұстағандар жергілікті жұртты қатты қызықтырды. Өйткені ойнаған әуендері жасымен кәрісіне мерекелік көңіл күй сыйлады. Олардың айтуынша 20 жасқа толған Астананың жеткен жетістігі ұшан теңіз. Осыншама уақыт ішінде салынған қала әлемде әлі жоқ деді. Керемет көрініс, қандай өнер. Бұндай тойға Астанамыз лайық. 20 жылда біздің Астана талай биіктерді бағындыра білді. Әлемдік аренада әлі жетеріміз көп. Мен бақыттымын. Қазір қаламыз қандай әсем. Қалай бар жоғы аз ғана уақыттың ішінде өзгерді. Астана әлемді әлі талай таң қалдырады. Мен оған сенемін. 500 килограмм риса. Мы с этого все приготовили. Сонда яқы Астананың туған күніне орай үлкен қазанда палау пісірілді. 20 жасқа толған Елорданың құрметіне өзбектің 20 түрлі палауы таратылды. Көрші мемлекеттен мерекеге арнайы келген қонақтар бауырлас елдің бірлігі нығая берсін деген тілек білдірді. Астананың 20 жылдығына орай 20 қазанда 20 килодан мына көріп тұрғаныңыздай ас басып отырмыз. Піскен асты мына халқы өзіне беріп жатыр. Бүгін 6-шы жылында туылған 20 балаға, 20 ұл қызға өзбек киімдерін табыстадық. Мерейтойға қатысты негізгі шаралар кешке жоспарланған. Қалалық әкімдік алдында өнерпаздар бір сағаттан кейін ән шырқаса, президент Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен Қазақ елі монументі алдында концерт 20:00-де басталады. Онда отандық және шетелдік жұлдыздар ән шырқайды. Қазір ол жерде дайындық жұмыстары жүргізілуде. Дегенмен қазірден бастап келушілердің саны өте көп. Астана күнде жайланып жүре берсін. Астанада тағы да үлкен-үлкен ғимараттар салына берсін. Астана қаласының 20 жылға толған құтты болсын. Астанамыз көркейе берсін. Елордамыз осылай көркейіп, дами берсін ары қарай. Құттықтауым, 20 жылдыққа мәңгілік Астана болсын, өмір жасы ұзақ болсын. Біздің қазағымыз еліміз тек жайлана берсін. Поздравляю казахский народ и с днем рождения Астана. Мына астаналарын керемет екен, Құдай қаласа 20 жылдық мерейтойы жақсы өте берсін, бұдан да көркейе берсін Астанамыз. Жақсы, өте-өте біз қуаныштымыз. Елбасымызға рахмет, осыншалықты көркейткеніне біз алғысымыз шексіз сол кісіге. Бас қаланың туған күнін тойлау түнге дейін жалғасатын болады. Мереке соңында Астана аспаннан от тамашалауға мүмкін болады. Өмір, сөз тізгінін өзіңе бердім. Жақсы, рахмет. Астанадан тікелей байланысқа қосылған әріптесім Нұржан Сәдірбай болатын.